мемлекеттік қызметші көшбасшылық қасиетке ие, іскер әрі жаңашыл бастамаларда жүзеге асыра алатын бірегей тұлға болуы тиіс. Мемлекеттік қызметшілердің бойына осындай қасиеттерді қалыптастырып, құзыреттілігін жоғарылату мақсатында оқыту семинары өтті. Елбасы өз сөзінде дамыған 30 елдің қатарына қосылу үшін сапалы мемлекеттік қызмет жүйесін қалыптастыру керек деген болатын. Тиімді басқару және көшбасшы жастар тақырыбындағы семинар осы мақсатты көздейді. Жиында мемлекеттік қызмет істері департаменті басшысының орынбасары Берікбол Байғожаев мемлекеттік қызметшілердің міндеті мен әдебі туралы сөз қозғады. Ал жас мемлекеттік қызметшілер басшысының іскерлік мінез қылығы, көшбасшылық жетістіктер қадамы, жас мемлекеттік қызметші таңдау және талап тақырыбында баяндамалар оқыды. Семинарда осылайша Б корпусының мемлекеттік әкімшілік басшы лауазымына тағайындалған мемлекеттік қызметшілер мен көшбасшы жастар өзара тәжірибе алмасып ой бөлісті. Негізгі басшының бойында тән қасиеттерді, ондағы мемлекеттік қызметшілердің құзыреттілігін көтеру, қазіргі өзгермелі таңда басшының қандай болу қажет деген сұрақ туындап отыр. Осының аясында көптеген ойлар, көптеген пікірлер айтылды.